сәлеметсіздер ме? Бүгінгі видео сабағым жиын, жиын элементтері және жиындарды кескендеу бойынша болады. Енді бастапқыда оқулықтан қысқаша теориямен таныстырып кетейін. Енді көп сабақты мен бұлай көрсетіп жатқан себебім, оқулықтағы теория бойынша көрсетіп жатқан себебім, көп оқушылар өздігімен білім ала алмайды. Оған міндеттерді біреу айтып беру керек. Ал мен сіздерге оқулықтан теорияны осы оқулық бойынша көрсетіп жатқан себебім де осы, бір жағынан оқулықпен жұмыс жасап үйренсін. Көп оқушы тақырыпты өзі меңгергісі келмейді. Сондықтан бір жағынан осы оқулыққа қарап, оқулықпен жұмыс жасай отырып үйренуге бір жағынан бағыттаймын, иә. Жиынды алғашқы рет жиын теориясын математикаға енгізген Георг Кантор болды дейді. Енді жиын және оның элементтері белгілі бір ортақ қасиеттерге ие болып, белгілі бір заңдылықпен біріккен нәрселер жиынды құрайды. Мысалы, аспандағы жұлдыздар жиыны, жұп сандар жиыны, сыныптағы оқушылар жиыны, жиындар элементтерден құралады. Жиынды құрайтын заттар немесе объектілер жиын элементтері деп аталады. жиынды латынның бас әрпімен белгілеп, оның элементтерін фигуралық жақшаның ішіне алып жазу келісілген. Мысалы, планета сөзіндегі әріптер жиынын п әрпімен белгілесек, п жиыны мына түрде жазылады дейді. П жиыны әріптер элементтері планета сөзінің әріптер жиынын, яғни бұл әрбір әріп элементтерін құрайды. П жиынының элементтері планета сөзіндегі әріптер. Жиындағы элементтер ретін түрліше жазуға болады. Планет, мында байқадыңыздар, бізде планета А екі рет, яғни ол бір ақ рет жазылады. Келесі, олардың реттілігін ауыстырып жаза беруге болады, көрдіңіздер, иә. Натурал сандар жиыны N әрпімен белгіленеді. Натурал сандар жиыны N әрпімен. Егер А элементі В жиынына тиісті болса, оның жазылуы мына түрде болады, иә. А элементі Б жиынына тиісті, немесе А Б жиынының элементі деп оқылуға болады екен. Мысалы, 7 саны натурал сандар жиынына тиісті. Егер С элементі А жиынына тиісті болмаса, оның жазылуы тиісті емес, мына тиістілік белгісінің үстіне сызып тастайды екенбіз. Бірде бір элементі жоқ жиын бос жиын деп аталады. Мысалы, қандай, бос жиынның белгіленуі мына түрде. Мысалы, бір санынан кіші натурал сандар жиыны бос жиын. Ондай бізде жоқ қой, бір санынан кіші натурал сан жоқ. Меркурий планетасындағы маймылдар жиыны. Меркурийде маймылдар жоқ, иә, сондықтан ол бос жиын. Элементтерінің санына қарай жиындар шектеулі жиындар және шектеусіз жиындар болып бөлінеді дейді. Такс. Мысалы, цифрлар жиынын А әрпімен белгілесек, А шектеулі жиын, оған 10 элемент енеді, иә. Цифрлар жиыны, яғни 0 1 2 3 5 6 7 8 9, бұл шектеулі жиын, иә. Егер А жиынының элементтері санын көрсетіп жазсақ, мына түрде жазады екенбіз. Ал натурал сандар жиыны N шектеусіз жиын. Натурал сандар бізде шексіз ғой. Ол бос жиын. Және бос жиын шектеулі жиын деп есептеледі дейді. Келесі айта кететін нәрсе, енді жиындарды кескіндеу. Жиындар және олардың арақатынасы Эйлервен дөңгелектер арқылы кескінделеді дейді. Швейцариялық математик ол дөңгелек ішінде жиынға тиісті элементтер нүктелермен кескінделеді. Иә, нүктелермен кескінделеді, көрдіңіздер. Дөңгелектің сыртындағы жиынға тиісті емес элементтер нүктелермен кескінделеді. Иә, мысалы, мынау А жиынына 6, яғни мына сандар тиісті, ал мына сыртындағы Б және 7 бұл А жиынына тиісті емес. Көрдіңіздер, иә, мына түрде жазылған. Келесі енді есептер шығаруға кірісейік. Сонымен келесі есептерге көшсек. Жиындардың аттарын атаңдар дейді. Бірінші қандай жиын болып есептеледі? Оқушыларды оқытатын қызметкерлер жиыны. Бұл не? Мұғалімдер жиыны. Мұғалімдер жиыны. Екінші, өлеңге ән жазатын мамандар жиыны. Өлеңге ән жазатын мамандар кімдер?
композитор иә, композитор ларжина. Үшінші бізде кімдер? Адам емдейтін қызметкерлер жиыны, дәрігерлер жиыны бұл иә, дәрігерлер жиыны. Дәрігерлер жиыны. Төртінші бізде қандай жиын? Мектепте оқитын балалар жиыны. Ол кім бізде? Мектепте оқитын балалар жиыны, оқушылар жиыны. Оқушылар жиыны. Келесі есепке кеттік. Мына сөздердегі әріптер жиынын элементтермен жазыңдар және элементтер санын көрсетіңдер дейді. Элементтер санын көрсетіңдер және элементтермен жазыңдар дейді. Бірінші есеп. Математика сөзіндегі әріптердің а жиынын, а жиыны тең және фигуралы жақша математикада такс. Математика а т е бір әріп бір ақ рет жазылады, сонда мұны жазбаймын. А бар, т бар, одан кейін и, к, а бар. Яғни бізде енді элементтер санын жазындар дейді. Н, а жиында қанша элемент бар? 6 элемент, яғни 6 әріп бар. Мынау бізде элементтермен жазу, мынау элементтер санының көрсетілуі. Екінші есепке кеттік. Космос сөзіндегі әріптердің б жиынын. Б тең, фигуралы жақша, к, о, с, м. Сонымен, енді элементтер санын анықтайтын болсақ, в элементтерінің саны, санын осылай көрсетеміз, н, жиын ішіне төртеу. Үшінші есеп. Транспортир сөзіндегі әріптердің с жиынын. С тең, т, р, а, н, с, п, о, р, бар, т бар, и жоқ, иді жазайық. Р бар, иә? Сонымен транспортирда қанша с жиынының элементтері, осы әріптер, транспой. Енді бұның элементтер санын көрсететін болсақ, с жиынының элементтер саны, мынау 1 2 3 4 5 6 7 8, яғни 8 әріптен құралған. Жалпы осы келесі есептерге кеттік. Мына жиындардан бос жиындарды тауып, оны белгіленумен жазыңдар. Шолпан планетасындағы балықтардың а жиыны дейді. Шолпан планетасындағы балықтың а жиыны, бұл не? Бірінші есеп, бұл яғни бос жиын. Шолпан планетасында балық жоқ, яғни бұл бос жиын. Келесі екінші есеп, мектептегі сары балалардың б жиыны. Мектепте сары бала болуы мүмкін, бос жиын деп айта алмаймыз. Үшінші есеп. Үшінші есеп. Жерде дән шоқып жатқан торғайлардың біреуі мысық ұстап алғанда, қалған торғайлардың к жиыны. Біреуі мысық ұстап алса, қалған торғай қарап тұрмайды, олар не? Ұшып кетеді. Сонда біздің к жиынымызда не болады? Бос жиын болады. Келесі есепке кеттік. 5-те 2-ші суретте Елервин дөңгелегі ішінде 20-ға дейінгі екі таңбалы жай сандардың а жиыны кескінделген. А жиынын элементтерімен жазыңдар дейді. Бірінші есеп, а жиынының элементтері қандай? 11, 13, 17, 19. Екінші, а жиынының элементтер санын белгіленумен көрсетіп жазыңдар. Екінші, а жиынының элементтер санын белгіленумен көрсетіп жазыңдар дейді. Бізде қанша? 4 элемент бар. Келесі есепке кеттік. Үшінші есеп, а жиынына қай элементтер тиісті емес? Оларды белгіленумен жазыңдар дейді. А жиынына бізде тиісті емес қай элемент? 25. Бұл а жиынына тиісті емес. Так, дұрыстап сызайық үстінен. Z.
Z жиынына, ой, А жиынына тиісті емес 25. Және бізде қанша? 12 те А жиынына тиісті емес. Оларды белгіленумен жазыңдар дейді. Келесі есепке кеттік. Жиындардың аттарын атаңдар. Бірінші, нәрселерді санауда қолданылатын сандар жиыны. Натурал сандар жиыны. Бірінші, бізде қандай сандар? Натурал сандар жиыны. Натурал сандар жиыны. Аттарын атаңдар деді. Екінші, жазықтықтағы О нүктесінің бірдей қашықтықта нүктелер жиыны. Ол бізде жазықтықта О нүктесінің бірдей қашықтықта жатқан нүктелер жиыны, ол шеңбер жиыны. Шеңбер болып есептеледі. Үшінші, бір нүктеден шыққан екі сәуледен құралған фигуралар жиыны, бұл бұрыш. Бір нүктеден шыққан мен бұрыш және сәулее. Бір нүктеден шыққан екі сәуледен құралған фигуралар жиыны, бұл бұрыш. Келесі есепке кеттік. Жиынды элементтермен жазыңдар дейді. Бірінші есеп. Жиынды элементтермен. Нөлмен аяқталатын екі таңбалы сандардың А жиынын. Яғни А жиыны теңбелгісі фигуралы жақсыша, бізде 10-мен аяқ, 0-мен аяқталатын екі таңбалы сан 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, иә? Одан кейін 100, ол 3 таңбалы болып кетеді. Сонда 2 таңбалы 0-мен аяқталатын сандар жиыны осы екен, иә? Келесі екінші есеп. Бөлімі 6-ға тең дұрыс бөлшектердің Б жиыны. Б жиыны бөлімі 6-ға тең дұрыс бөлшек. Яғни 6-дан 1 өсу ретімен жасақ, 6-дан 2, 6-дан 2, яғни 6-дан 3, 6-дан 4, 6-дан 5. Енді келесі 6-дан 6 десек, ол бізде не болып кетеді? Бұрыс бөлшек болып кетеді, ал бізге дұрыс бөлшек деді, яғни алымы бөлімінен кіші болу керек. Келесі үшінші есеп, алымы 7-ге тең бұрыс бөлшектердің С жиынын. Алымы 7-ге тең С жиыны. Алымы 7-ге тең болса, бөлімі 7-ге тең және бұдан кіші болу керек. Яғни бұларды кем өретімен ала берейік. 7 бөлінген 6. Бұрыс бөлшек алымы 7-ге тең. 5-тен 7, 4-тен 7, 3-тен 7, 2-ден 7 және 1-ден 7 деп керек жоқ. 1-ден 7, ол 7-ге тең. Келесі есепке кеттік. Бос орындарға тиісінше шектеулі жиын, шектеусіз жиын сөздерін қойып, сөйлемдерді толықтырып жазыңдар дейді. Сөйлемдерді толықтырып жазыңдар дейді. Бірінші, кесінді бойындағы нүктелер жиыны. Кесіндінің бойындағы нүктелер, ол не? Шектеулі. Шектеулі кесінді болса. Түзу бойындағы нүктелер жиыны, түзу бізде шексіз, яғни шектеусіз жиын. 12 санының бөлгіштерінің жиыны. 12 санының бөлгіштер жиыны, ол шектеулі. Шектеулі. 12-нің бөлгіштері бізде естеріңізде болса, 1, 2-ге бөлінеді, 3-ге бөлінеді, 4-ге бөлінеді, 6-ға бөлінеді, одан кейін 12-нің өзіне бөлінеді. Бұл дарғыдай бөлінбейді. Ал 12 санының еселіктерінің жиыны бұл шектеусіз. Шектеусіз. Яғни 12, 24, 36, 48 өсіп кете береді. Келесі есепке кеттік. Егер бір А жиынына тиісті, 2 А жиынына тиісті емес, 3 А жиынына тиісті, 4 А жиынына тиісті емес, 5 саны А жиынына тиісті, 15 саны А жиынына тиісті болса, бірінші есепте А жиынына тиісті элементтерді эйлервен дөңгелегімен кескіндеңдер дейді. Эйлервен дөңгелегімен кескіндейік. Бірінші есеп тиісті элементтерді кескіндейік. Бірінші, бір, а жиыны болсын, мысал үшін,
А жиыны. Келесі 3 деген сан тиісті, және 4 тиісті емес, 5 тиісті дейді. 5 және 15 дейді. Екінші, А жиыны тиісті емес элементтерді тиісінше кескіндеңдер дейді. 2 бұл тиісті емес болса, бұл шеңбердің сыртында жатады, және 4. Үшінші есеп, А жиынының элементтерін қалай атауға болады? А жиынының элементтерін қалай атауға болады? А жиынының элементтерін бізге қандай атауға болады? А жиынының элементтерін қалай атаймыз? 15 санының бөлгіштер жиыны деп ат қоюға болады. 15 санының бөлгіштер жиыны. Бөлгіштер жиыны. Келесі есепке кеттік. Б 36 санының бөлгіштер жиыны дейді. Бірінші есепте Б жиынының элементтерімен жазыңдар. Б жиынының элементтері қандай сандар, иә? Б, яғни 36 санының бөлгіштері 36-ның өзі бола алады. Одан кейін 18, иә, кемірөтмен ала берейік. 18-ден кейін бізде 12, одан кейін бізде, одан кейінгі 9, одан кейін бізде 4, одан кейін 3, 2, 1. Бұлар бөлгіштер жиыны. Енді бұның екінші есепте не дейді? Б жиынының элементтер санын көрсетіп белгіленумен жазыңдар. N Б жиынының элементтер саны дегенді білдіреді мынау. Қанша? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 бөлгіші бар, иә? 8 элементі бар, иә. Келесі есепке кеттік. Келесі А 11-ге еселік болатын екі таңбалы сандар жиыны. 11-ге еселік болатын бірінші А жиынын жазыңдар дейді элементтерімен. 11-дің өзі бірінші еселік. Екінші еселік 22. 33, 44, 55, 66, 77, 88 және 99, е? Екі таңбалы 11-ге еселік сандар жиыны. Элементтері осылар, е? Енді бұның санын жазыңдар дейді. Саны N, А жиынының элементтері қаншау? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 элементі бар екен. Келесі есепке кеттік. Әр қайсының ұзындығы 42 сантиметр төрткесінде сымды еп, кубтың макеті құрастырылды. Өлшемдері осы куб макетінің өлшемдеріне тең кубтың көлемін табыңдар. Бізде 4 сым бар еді, оның 4 мындай сым бар дейді. Осының барлығын еп, не куб макеті құрастырылды. Енді бізден ондай төртеу, бұның әрқайсысы 42-ден болса, әрқайсысы 42-ден. Естейміз, 42-ні 4-ке көбейтеміз. Сонда нан барлығын ұзындығы шығады. 4-ке көбейтсек, қанша бізде? 168. 168 нан ұзындығы. Енді бізден қараңыздар, куб. Кубтың бізде қанша қыры бар? Барлығы қанша қыры бар, иә? Барлығы бізде қанша 12 қыры бар. Ендеше мына бір қырын табу үшін, бұның көлемін табу үшін бізге бір қырын тапсақ жеткілікті. Ал бізде мына барлық қыры 168 болса, бір қыры қаншаға тең? Яғни 12 А бізде 168-ге тең болып тұр. А деп отырғанымыз қабырғасы, иә, 12 қабырғалардың саны. Сонда бізде А тең 168 бөлінген 12. 168-ді 12-ге бөлсек, қанша бізде 14 сантиметрден болады бір қабырғасы. Ендеше осыны кубтың көлемін тап дейді. 14-тің кубы қанша? 14 көбейтілген 14 көбейтілген 14. Сантиметр куб болады, иә?
Сонда бізде бұны 14 өзін өзін 3 рет көбейтсек 2744 сантиметр куб. Бұл сынұсқасы. Келесі есепке кеттік. Енді бұндай типтегі есептер математикалық сауаттылықта жүретін есептер. Сондықтан үйреніп арасында осындай көкпен белгілі есептерді де қайталап жүріңіздер. Нөмірі көк түспен жазылған есептер. Келесі есепке кеттік. Жиындар қалай аталады дейді, бірінші есепте. Бірге және сол санның өзіне тең әр түрлі екі ғана бөлгіші бар натурал сандар жиыны. Бізде қандай сандар деп аталады? Жай сандар. Жай сандар. Бірге және сол санның өзіне ғана бөлінетін сандар ол жай сандар. Екінші, екіге қалдықсыз бөлінетін натурал сандар жиыны ол бізде қандай? Жұп сандар жиыны. Жұп сандар жиыны. Үшінші есеп не дейді? Алымы бірге тең жай бөлшектер жиыны. Алымы бірге тең жай бөлшектер жиыны бізде аликвоттық бөлшектер. Аликвоттық бөлшектер. Аликвоттық бөлшектер. Төртінші есеп. Бірліктерден де кіші разрядтар бар. Ондық жүйеде жазылған сандар жиыны. Ондық бөлшектер жиыны. Ондық бөлшектер. Келесі есепке кеттік. Мына цифрларды пайдаланып, екі таңбалы сандардың А, Б және С жиындарын элементтерімен жазыңдар. Бірінші есеп, яғни А жиынының элементтері қандай? А 2 және 6, бұл 26 және 62 деген элементтер жазыламыз. Екінші есеп 0, 1 және 7. Бұл Б жиыны. Б жиынының элементтері 0, 1 және 7 болса, біз 0, 1, 0, 7 деген біз екі таңбалы сан жоқ. Ендеше біз 10 және 17 деп жазыламыз. Және 71 және 70 деп жазыламыз. Иә. 71 және 70 деп жазалдық. Жалпы осы, иә. Келесі С жиыны, С жиыны үшінші есеп. Үшінші есеп С жиынының элементтері қандай бізде? 3, 5 және 9. Яғни біз құрастыра аламыз 35 және 39 деп. Және 53 және 59 деп құрастырамыз. Және 93 және 95 деп құрастырады екенбіз. Келесі есепке кеттік. Келесі суретте А және Б жиындарының элементтер эйлермен дөңгелектермен кескінделген. А жиынын, Б жиынын элементтерімен жазыңдар дейді. А жиынын және Б жиынын элементтерімен жазыңдар. Бірінші есептің шарты бойынша жұмыс жасайық. А жиынының элементтері, А жиынының элементтері, яғни А дөңгелегінің ішіндегі бізде 15, 5, 3 және 1. Келесі Б жиынының элементтері, Б жиынының элементтері 1, 3, 5, 7 және 9. Келесі екінші есептің шарты бойынша А жиынының, Б жиынының элементтер санын белгіленумен жазыңдар дейді. Элементтер саны N, А жиынының элементтер саны 1, 2, 3, 4. Яғни 4. Келесі N, Б жиынының элементтер саны 5 екен. Келесі үшінші есептің шарты А жиынына қай элементті істемес, Б жиынына қай элементті істемес. Оларды белгіленумен жазыңдар дейді. А жиынына қай элементті істемес. А-ға бізде 9 тиісті емес. А жиынына. Және бізде тиісті емес 7. А жиынына тиісті емес. Келесі Б жиынына тиісті емес элементтер саны 15 екен, иә. 15 тиісті емес Б жиынына. Келесі есепке кеттік.
жиын элементтерінің қасиеттері бойынша берілген А жиынын элементтерімен жазыңдар дейді. Иә, бізге берген X, мына X натурал сандар жиыны тиісті. Және осы X 12 санның бөлгіштері болатындай болу керек. Сонда біз А тең 12 санның бөлгіштері 12-нің өзі 6-ға бөлінеді. Одан кейін 4-ке бөлінеді, одан кейін 3-ке, 2, 1, иә. А жиынының элементтерімен жаздық. Келесі есепке кеттік. Ондық бөлшекті жай бөлшек түрінде жазып есептеңдер. Енді бұл өтілген тақырып. Бұған да бірнеше бағытта есеп шығарылды. Енді бұның дұрыс жауабын және амалдардың орындалу ретін көрсетіп кетейін. Жауабы 1/4-тен 1 шығу керек. Бірақ бұнда амалдардың орындалу реттілігі жақшаның іші бірінші орындалады. Екінші жақшаның ішіндегі жақша бар екен, бұл екінші амал. Үшінші амалына көбейту, төртінші азайту, одан кейін бесінші көбейту, алтыншы бөлу амалы орындалады. Келесі есепке кеттік. Осымен бұл видео сабақ аяқталды. Көріп үйренсеңіздер, мен пайдаға жарадым, қоғамға пайдам тиді деп есептеймін өзімді. Сіз осы менің видео сабағын пайдаланып үйренсеңіз,